Жыл сайын әкімнің есебін асыға күтетін тұрғындар аудан әкімінің атқарған жұмыстарын белсенділікпен тыңдады. Цифрларды сөйлеткен аудан басшысы атқарылған жұмыстарды саралап берді. Сөйлеткен сандарға сенсек, қаржының басым бөлігі көпқабатты тұрғын үйлердің жөндеуіне жұмсалған. 2011 жылы, 2020 жылы арналған бағдарлама аясында бүгінге дейін қазіргі таңда 56 үй әртүрлі жөндеуден өтті. 2019 жылы жалпы осы бағдарлама бойынша 5 үй жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай ақ аудан аумағында 672 көпқабатты тұрғын үй бар. Оларды жылумен қамту аудан басшысының қолға алған мақсаттарының бірі екен. Шаһар ортасындағы ауданның тағы бір мәселесі көпқабатты үйлердің қасбетін ретке келтіріп, келбетін жаңалау. 622-сі орталықтандырылған жылу жүйесін алады. Биыл бекітілген кестеге сәйкес барлық үйлер уақытылы, яғни 1 қараша күніне дейін барлық үйлер жылуға қосылды. Жалпы биыл жылу бойынша ауданымызда қандай да бір проблема орнықталмады. Сонымен қатар бүгінгі таңда көпқабатты тұрғын үйлердің 63 көпқабатты тұрғын үйлерге жылу есептегіш құралдары орнатылды. Бұл да өз тиімділігін көрсетіп отыр, оны тұрғындар өте жақсы біледі. Егер осыған дейін жылуға көлемінде 7000-8000 қаражат төлеген болса, қазіргі таңда соның жартысын төлеуде. Аудан қала орталығында орналасқандықтан мұндағы көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларын абаттандыру күн тәртібінен түспей тұр. Биыл бюджеттен бөлінетін 1 миллиард 200 миллион теңге бұл мәселелерді шешуге жұмсалады деп сенейік. Өйткені әкімнің алдына кіретін екінші адам балалар алаңшасын жаңартуды сұрап келеді екен. Бұл кездесуде де талайы көтеріп, тағы уәдесін алып алды. Есеп берді ғой, сізге жалпы ұнады ма есеп, атқарылған жұмыстар қандай баға бересіз? Жақсы деген баға береді. Жақсы деген баға береді. Жақсы. Өте жақсы, маңызды, жауаптары бәрі дұрыс. Келешекте де жұмыстарын алға баса берсін. Қасындағы жәрдемшілері жұмысты жақсы атқара берсін. Жалпы бәрін айтқан сөздері дұрыс. Енді біз көп жұмыс атқарылып жатыр, оны көріп жатырмыз. Алда да көп жұмыс бар. Бірақ енді 5 деп айтамасақ та 4 деген бағаны береміз енді. Ғабит Патшаханұлының атқарылған тірліктері тындырымды. Биыл жалғасын тапсын деген ниетте 5-тік баға берілгеніне ауданның экс-әкімі куә болды. Биылғы жоспары тың әрі қаржылық қолдау болады деп сендірді. Енді 20-шы жылға Айтахан Ерлан қоңшылы 1 миллиард 200 миллионның қаржы бөлді. Әр ауданға, 4 ауданға. Енді ол 300 миллион бөлетін болса, қазір 1 миллиард 200 миллион қаржы бөлініп, осы енді тазалық жұмыстары бар, санитарлық жұмыстары бар, инфрақұрылымдар дамыту мәселесі, мына жарықпен қамтамасыз ету мәселесі, сол аудандарға қаржы бөлді. Бұл енді үлкен көрсеткіш. Келешекте бұдан да енді қазір жоспарлап жатыр, әр аудандарға енді осы мынау инфрақұрылымдарға, сол аудандардың өздеріне өкілеттіктерін беріп, өздерінің бюджетін қалыптастырып, ары қарап әр аудан өзі жеке өздеріне осындай жұмыстар жасаса деген жоспарлар жасап жатыр. 1 миллиард 200 миллион теңге бұл қаржыны аудан әкімі қалай жұмсайтынын уақыт көрсетеді. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Нұрлан Бексаитов, Нар-Ньюс.